Италия жазушылары Қазақстан тақырыбын кітаптарына арқау етуде. Біздің елдегі тыныс-тіршілік, ұлтаралық татулық жайында жазылған шығармалар жарық көрді. Енді оларды өзге мәселелерде қызықтыруда. Тілші материалы. Қазақ елінде демократияның үлгісі ежелден қалыптасқан, әрі батыстық модельден әлдеқайда бөлек. Қазақстанда зерттеп жүрген саясаттанушы Андреа Марчилиано осындай тоқтамға келген болатын. Оның пікірінше, Қазақстан ұлттық салт-дәстүрдің негізінде пайда болды. Бұл халықты біріктіріп, экономиканы жаңғыртуға мүмкіндік берді. Сарапшының көп жылдық еңбегінің нәтижесі – Күн нұрындағы Қыран кітабы. Қазақ ордасында өзінің демократиялық формасы болды. Бүгінде оны президенттік деп атауға болады. Дін мен этностық топқа қарамастан бірнеше халықты біріктірген хан болған. Қазақстанның президенті де осылай елді біріктірді. Қазақстандағы ұлтаралық татулық тағы екі ғалым – Дарио Читати мен Алессандро Лондинидің назарын аударды. Көп ұлттың бірлігі – қос ғалымның бірлескен еңбегі. Олар да Қазақстандағы татулықты әлемге үлгі етті. Көп этносты мемлекеттерде азаматтық соғыстар жиі болып жатады. Бұл жасырын емес, ал Қазақстанда керісінше жүздеген ұлт өкілдері тату тәтті өмір сүріп жатыр. Әлемде Қазақстанның жер байлығы мен экономикалық өрлеуі туралы көп айтылады. Бірақ бір шаңырақ астында ынтымағы жарасқан халықты ұйыстырып отырған қазақ мемлекеті жайында аз біледі. Бұл қазақ елінің дамуына себеп болған бірден бір фактор деп білемін. Италиялық жазушы сарапшылардың Қазақстан жайлы кітаптары мұнымен шектеліп қалмайды. Ал аталған еңбектерді Италия дүкендері мен кітапханаларынан табуға болады. Нұршапағат Несіпбаев, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, хабар Италия.